Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Қоныс арнасы. Бүгін мен Майнкрафт ойнайтын боламын. Майнкрафтта бүгін біз бір серверде, Литепе деген серверде ойнайтын боламыз. Короче, бұл жерде біздің кланымыз бар және де үйіміз бар, короче. Соған обзор түсіріп кетейін деген ғой. Просто идея жоқ видеоға, достар. Если идея болса, комментке жазып кетіңіздер, не түсірейін, барлығын түсіре беремін мен де. Короче, сондай, короче, любойын түсіре беремін, жиі жазыңдар. Кірген кезде өйстіп гриф бір дегенге кіреміз, короче. Өйстіп спавннан шығасыздар, пароль жазасыздар, сосын пароль жазып болған соң өйстіп кіресіздер да, короче. Сосын сіздердің қолдарыңызда көп зат болады, короче. Сосын бүйтіп жүресіздер, жүресіздер, жүресіздер. Сосын жүресіздер, короче. Сосын жүресіздер. Сосын мына жерден іздейсіздер, шығатын жерді іздейсіздер, короче, далаға шығасыздар осы жерден. Мына жерде, міне. Короче, мына жерден өйстіп далаға шығасыздар. Короче, сөйтіп жүресіздер. Сосын мен қазір бүйтіп кланның үйінен шығамын. Home деп жазып, короче, кланның үйінен шығамын. Ыңғайсыз деп жүрген. Короче, өйстіп мына жерде регион Невенчик деген, короче. Невенчик деген бізде Шелми, Ақжол деген ол Анате, Зерон деген Невенчиктің інісі шығар, походу сондай болу керек. Ал қалғандарын білмедім. Мұхан бар ана жерде, Мұхан, біздің Мұхан. Сосын мына жерде бүйтіп, ойбай. Короче, бүйтіп жабасыздар да, өйстіп далаға шығасыздар, өйстіп далаға шығамыз, өйстіп. Короче, мына жерде сиырды отырғызамыз. Мына жерде Мұханның кішкентай сарайы. Мына жерде үлкен үйі болған, бірақ оны админдер салып, админдер өздері алып кеткен. Походу. Мына жерде, короче, мынандай ағаш бар, территория клан жетіқаз. Мына жерде мынандай бар. Ойбай. Мынандай бар, короче. Тәп отырасың ақ. Бірақ бұны отырып кетпеу үшін қайта-қайта, короче, бүйтесіздер да. Сит деп жазасыздар, сосын ешқашан отырмайды. Көрдіңіздер ме? Ешқашан отырмайды. Мына жерімдік екен. Ақ жеті қазына дейді, Ақжолдікі. Бір невенчик бар екен ішінде. Мына жерде бізде батут бар, короче, батутта бүйтіп келесіздер да. Фух, өтсе кіресіздер да. Далаға қонсаңыздар өлесіздер. Тамақтарыңызды жеп аласыздар да. Жүресіздер, короче, менде 143, а, ой, 143 мың дейін жатырмын. 14 348 бар, короче, чатқа бүйтіп андай мынандайлар шығады, короче, бірдеңе қосу, бірдеңе деп. Сол кезде бірдеңені бірдеңеге қос деп шығады, сосын соны қосасыздар. Так, тағы не бар? Тағы не бар? Далаға қарап кетіп барады. Короче, жеге осы жерде жүресіздер, осы жерде жүресіздер, мына жерде обсидиан, анау мынау бар екен, кім қойып жүргенін білмедім. Короче, мына регион Зерондікі екен. Мына регион Невенчиктікі. Мына регион Неузососет. Ебать, біреу алып алған ба? А, жоқ. Нұрсек қаз жеті. Нұрсек істепті бұны. Владелец, участник, Невенчик пен Зерон екен. Сонда мына Нұрсектік ма? А, ну, мына жерде Нұрсектік. Нұрсек өзі білмеген бұндай жер бар екенін. Мына жерде регион жоқ екен, өзім қойып алармын. Артынан, достар, мен де қандай үй салайын, қай жерге мына жерлерге үй салайын ба айтыңыздар, мен сала беремін. Маған Терезелерде бірдеңе деген жазылып тұр. Шашикну дейді, админдер ма, біреулер жазып жүрген, короче. Мында кімнің белгілі. Так, бұл зомби чуч дейді, ол кім екенін танымаймыз, достар, бұл тану мынандай бірдеңе салып қойыпты, короче. Короче, серверде өте көптеген заттар бар, кіріңіздер, көріңіздер. Мынау, иә, болды, короче, бұл жерден кете салайық біз. Короче, осындай қызықтар бар серверде. Кіріңіздер, көріңіздер. Жақында видео түсіремін осы серверде. Мында менде зат бар. Жеге қазір осы жерден видео аяқталады. Кешіріңіздер, ұзақ болмады, но сервермен таныстыңыздар деген ойдамын. Басындағы IP портқа кіріңіздер, Жеті қазынаның кланына кіріңіздер, короче, солай-солай. Осымен видео аяқталды. Пока-пока, чау. Амандықта жүздескенше. Жеге, алмаздар, прикинь, алмаздар жеге ғой. Дима, жегелар маған флай берейін деп жатыр. Флай деген, короче, аспанда ұшып жүретін.